Қайырлы кеш, құрметті теледидар көрермендері. Әдетте біз журналистер кейіпкерімізді кеудесі орден медальдарға толы болмаса, атақ даңқынан атырып күндей адамдардың арасынан іздейміз. Десек те, біздің арамызда үндемі жүріп көп істіндіратын халықтың құрметіне бөленген азаматтарда аз емес. Біздің бүгінгі қонағымыз асыл ана, аяулы жар, мейірімді әже, ұлағатты ұстаз Күлмайра Байзаққызы Ақжігітова да нәғы осындай тұлға. Ол кісінің білім саласына, оның ішінде мектепке дейінгі білім беру, тәрбие беру ісіне қосқан үлесі өте зор. Күлмайра Байзаққызы, Сағыныш хабарына қош келдіңіз. Сіз енді көп жыл осы қалада салтанат балабақшасын басқардыңыз. Тәуелсіздіктің алғашқы қарлығаштарының бірі салтанат қаламыздағы, тіпті өңіріміздегі десек те артық айтқандық емес, сол көш бастаған ұжымдардың бірі болды ғой кезінде. Ол кездегі жағдайды өзіңіз білесіз. Бір сәт сол күндерге оралсақ. Тәуелсіздік алғаннан кейін балабақша осы ең бірінші қарлығашы осы салтанат балабақшасы атап өткендей. Бұл балабақшаның ең бірінші ашқан меңгерушісі Рима Бегалиевна Ахметова болды. Соғысының басқаруымен осында отырған мінекей тәрбиешілер, әдіскер мінекей Гүлнара Кабиевна, Айгүл Қонысбаевна, Балғын ауылында кешегі педколледждің түлектері әдейі арнап осы салтанат балабақшасының жұмыс істеу үшін осы кісілерді бірінші түлектері балабақшаға осы Петропавл қаласының зиялы азаматтары атсалысқан осы Солтүстік Қазақстан газетінің журналистері, оның ішінде Мәлік ағайымыз марқұм болып кеткен Қайрулла Мұқанов, сол кезде облыстық білім саласында жұмыс істеген Өмір Есқали, сол кісілердің атсалысуымен, қызу кірісуімен осы салтанат балабақшасы ашылды. Ол бәрі оңай ашылды деп айтуға болмайды, көп қиыншылықтар болды. Балаларды да жинау қиын болды балабақшаға. Ең бірінші осы үйге барып, балаларды, ата-аналарды үгіттеп ең бірінші осы салтанат балабақшасына беріңіздер, ана тілінде тәрбиеленеді деп мінекей солай жиналынған. Ал қазір енді оған қарағанда жеңіл қазір балабақшаға келу. Ұжымға балалар көп жиналады. Бірінші кезде бағдарлама да болған жоқ, әдістемелік құрал жабдықтар да болған жоқ деуге болады. Соның бәрін біртіндеп жинап, тәжірибе алмасып, мінекей солай жұмыс істеп кетті балабақша аяққа тұрып. Бүгінгі хабарымызға сол сіздердің алдарыңызды қойған шәкірттеріңіз, содан кейін мына қаламыздағы Мағжан Жұмабай атындағы педагогикалық колледждің оқушылары қатысып отыр. Сіздер де осы әңгімеге араласып, сол күндерде болған оқиғаларды, қиындықтарды айта отырсаңыздар. Менің аты жөнім Асилова Айгүл Қонысбаевна. Сол 91 жылы осы балабақша ашылған болатын. Бізді Рима Бегалиевна келіп, педколледжде оқитын біз ол кезде. Сол кісі келіп бізді қабылдап алды. Сол балабақшаға 19 жасымызда келдік. Мінекей Балғын ауылына. Содан бері сонда жұмыс істеп жүрдік қой енді. Ең басында әрине қиыншылық көп болды. Біз Гүлмайра Байзақтың айтқандай, біз үйлеріне барып жаңағы ата-аналардан балаларыңызды беріңіздерші деп сұрап, басында 10 бала болатын. Содан кейін әйтеуір ақырындап көбейіп, ата-аналардың сенімі арта бастады. Енді расында да сол кезде не кітап, не ештеңе болған жоқ, не әдістеме. Біз орысша әдістемелерді өзіміз аударып, сол бойынша жұмыс істедік. Әрине ата-аналар басында сол сенімсіздікпен қараған, бірақ та артынан жұмысымыз ақталып, үмітіміз ақталып ата-аналардың, мінекей балалар көбірек жиналды. Қазіргі күнде енді салтанатта 140 бала, одан асып та кетеді. Мен өзім салтанатта 30 жыл жұмыс жасадым. Мінекей енді қазір бізді басқа балабақшаға ауыстық. Енді сол кезде қиыншылықтарды есімізге әлі күнге дейін түсіреміз. Енді сол балаларымыз қазір өзінің балаларын біздің балабақшаларға әкеліп жүр. Сондықтан да сол әрқашан қалай ашылғаны бәрі есімізде. Гүлмайра Байзақовна бізге ол кезде методист болатын әдіскер, бізге көп нәрсе үйретті.
бүкіл әдістемелерді өзіміз шығара бастадық. Содан кейін мінекі осындай қазіргі күнде жетістікке жеттік. Қазақ балабақшалары ақырында ашылып жатыр. Балғынауанына мына отырған студенттер сияқты педагогикалық қазір колледж, ол кезде училище болды. Сол педучилищенің алғашқы қазақ бөлімінің түлегіміз мына кісі екеуміз. Сол педучилищенің аяқтар уақытында алғашқы салтанат балабақшасын ашқан меңгеруші Рима Бегалиевна келіп бізді емтихан алғанда қатысып, сол емтиханнан мүмкін жауабымызға қарады ма, мүмкін енді түрімізге қарады ма, әйтеуір бізді іріктеп 7-8 қызды іріктеп осы балабақшаға тәрбиешілікке қабылдайтынын айтты. Сонымен енді сол балабақшада 91 жылы тәрбиешілікті бастадық. Жаңағы жоғарыда айтып кеткендей балаларды да жинадық. Жоқ әдістемеліктерді құрадық, бір жерден көшірдік, бір жерден аудардық деген сияқты әртүрлі қызықтар да болды, шыжықтар да болды. Сол алғашқы кезінде жаңағы біздің бірінші меңгерушіміз Рима Бегалиевна, ол кісі өзі тәрбиеші болған, жыл тәрбиешісі болған, өз жұмысының хас шебері болды. Сол кісінің бастауымен әдіскер ретінде Гүлмайра Байзақовнаны қабылдатты. Гүлмайра Байзақовна бізді жетектеп, сонымен бүгінгі күні міне артымызда 30 жылдық еңбек өтіліміз бар. Мен қазіргі таңда сол салтанат балабақшасының меңгерушісімін. 91 жылдан бастап тәрбиеші болған, 2003 жылға дейін сол жерде тәрбиешілік қызмет атқарып, одан кейін әдіскерлікке ауыстық. Одан бері енді меңгеруші болып қызмет жасап жатырмыз. Мына бүгінгі сағыныш бағдарламасына қарап отырып, мына тақырыпты оқығанда ойладым, нені сағынасың деп өзіме. Сонда қазіргі ойласам, жаңағы ол кездегі жаңағы сенімсіз ата-аналардың сенімін ақтадық қой енді алғашыда. Әрине ақтадық деп ойлаймын. Содан кейінгі жалпы сағыныш сөзіне қарағанда бұрынғы балалардың сөздік қорының көптігін сағынамын. Ата-аналардың бізге деген көзқарасының басқаша болғанын сағынамын. Бұрынғы жұмда міне Гүлмайра Байзақовна істеп кетті, одан кейін Риза Мажитовна, Гүлнар Кабиевна, сол бұрынғы жұмды сағынамын. Қазіргі таңда еңбек жолдарын қарап өтсек, балалардың саны бұрынғыдай емес, артып келе жатыр. Балаларды жинау емес, қазір әрине балабақшаға портал арқылы тіркеледі. Бәрі жеңілдеп келе жатқан сияқты енді қазіргі таңда жұмысымыз. Гүлмайра Байзақызы, жаңа айттық қой, ең бір қиын кезде бастадыңыздар ғой. Бұл енді бұрын болмаған қазақ балабақшасын ашып деген бұл кезде тіпті ойымызға да кіріп шықпайтын жағдай ғой. Тәуелсіздіктің арқасында осындай қадамдар жасалып, қазақ балабақшалары ашылды. Сіз соның басы қасында болдыңыз. Салыстыратын мүмкіндігіңіз бар. Өткен мен бүгінгі күнді мысалы сол күндердегі қауырт жұмыстарды сағынатын сәттеріңіз де бар шығар. Енді қазір зейнеткер болып үйде отырғанмен сіз енді көп дүниеден хабарыңыз бар ғой. Елдегі жағдайды, өңірдегі жағдайды бәрін қадағалап отырасыз. Сол өзіңіздің алдыңыздан өткен балалардың қайда жүргенінде мүмкін қадағалап біліп отыратын шығарсыз, қуанатын сәттеріңіз болатын шығар. Сол кезде енді менің бір байқағаным, салтанат балабақшасы жиі аталатын. Баспасөзде де жиі, теледидарда да жиі көрсетілетін. Неше түрлі байқауларға қатысып, жеңімпаз атанып жатқан кездеріңіз де болды. Сол жұмыстар жайында да айта кетсеңіз. Әрине, жаңа сағыныш деп айтып отырмыз ғой. Шынын айтқанда, ол кездерде сағынамыз. Ол кезде өте қызықты жұмыс істедік біз. Өйткені қиын да қызық болғаннан кейін, қиын болғаннан кейін қызық та болады ғой. Ізденіс көп болады. Сол ізденістің арқасында біз тәуелсіздіктің 10 жылдығында республикалық конкурсқа қатысып келдік. Өзімізді мынау салтанат балабақшасының жұмысын көрсетіп. Ол да бір енді белгілі бір орын алмасақ та бір үлкен дәреже деп ойлаймын. Өйткені сол кездегі президенттің қабылдауында болып осы бүкіл балабақша, осы республика бойынша балабақшалардың ішінде осы салтанат қатысты. Сол да ойлаймын, сол салтанаттың бір жетістігі деп ойлаймын осы ұжымның.
бірге жұмыс істегендегі көрсеткен жетістіктеріміз. Сондағы дайындық жұмыстарымыз біздің. Тәрбиешілеріміз конкурсқа барып, жүлделі орынға ие болып келді. Қазір Балдәурен балабақшасында әдіскер болып істейді. Риза Мәжитова Әлия Зекерияна деген. Ол да мінекі сол ізденістің арқасында осы тәрбиешілердің, ойлаймын, салтанаттың ұжымның жетістіктері деп. Салтанат өсті, жетілді деп айтуға болады ғой. Қазір болады, толық болады. Үйткені сол кезде жалғыз осы салтанат балабақшасы болғаннан кейін мынау өңірде болып жатқан іс-шаралардың бәріне қатысып отырды осы біздің балалар. Өлеңдерімен, өздерінің билерімен халықты таң қалдырды деуге болады. Қаланың бүкіл болатын жиындарына қатысып жүрді балалар. Конференцияға, мына августовский конференцияға мұғалімдердің сондай-сондай үлкен нелерге қатысып жүрді балалар. Көп енді балалардың оның бәрін айтуға. Мен енді бақылап сұрастырып жүремін, ата-аналардан да сұраймын. Сонда ата-аналар айтады, неке, со кездегі балаларды, со кездегі балабақшаны сағынамыз дейді. Аталар, әжелері, сіздердің от істеп жүрген кездегі. Өйткені бізде сондай бір ізденіс болды. Қайтсе ана тілінде сөйлетеміз деп. Оның бәрі мінекей жүре-жүре келе іске асты. Сеніммен қарады ата-аналар. Сіздің әріптестеріңіз бүгін қызмет істеп отқан ізбасарларыңыз отыр ғой. Ол кісілердің де айтар сөзі аз болмаса керек. Менің аты-жөнім Абдрахманова Риза Мәжитқызы болам. Балабақша бұрын Ромашка деген балабақша болған, орыс балабақшасы. Сол 86 жылы осы ауылдық жерден келдім, сол орыс балабақшасына кірдім. Ол кезде жалғыз қазақ интернаты болатын, онда орын болмады, сөйтіп осы орыс балабақшасын істедім Ромашкада. Сосын 2 жылдан кейін бе, 3 жылдан кейін осы қазақ балабақшасы ашылды да, енді қазақ болғаннан кейін сол мен қалдым. Сонда шыныменен алғашқы кезде жаңа әдістемеліктен де бұрын бізде не болатын, балалардың тіліменен көп айналысқанбыз сол кезде. Әрбір де сол кездегі балалар әлгі нан, май деген сол сөздіктермен отырдық бас кезінде. Сосын жаңағы айтқанда үйді-үйлерден жинап жүрдік. Сосын жаңа 10 шақты бала болады, топта 10 шақты баламен тәрбиешін ұстамайды. Бір ай жұмыс істейміз, бір ай үйде отырамыз, бір ай жұмыс істейміз, бір ай үйде отырамыз. Сондай кездерде болған. Одан кейін жаңағы бұрынғының ата-әжелері балаларын алып келді көпшілігі. Қалиев Алма апай бізге 4 немересін әкелді. Сонда айтады, үйретіңдер, сүйегі біздікі, еті сендердікі. Ұрыссаңдар, не істесеңдер, қолдарыңнан алмаймыз, үйретіңдер деп. Сөйтіп әкелген кісілер болды. Кейбір адамдардың сенімсіздіктері де болды. Бұл бақша жабылық қалатын шығар деген сияқты. Сөйтіп ақырын-ақырын келе, енді қазір шыныменен өте жеңіл, балалар бәрін түсініп отырады, сабақ өткізу бәрі жеңіл деп ойлаймын қазір, мысалы бұрынғы қарағанда. Сол жетістіктері өте көп, мінекей сол Айгүл Қонысбайына, Балғын Науанына, Сая, осылар мінекей көтеріп балабақшаны сондай жас күнінен өте еңбекқор болды бұлар. Сол жақсы жұмыс атқарып, солардың арқасында сеніміне кіріп, ата-аналардың жаңағы айтқандай, сол бақша өте жақсы деңгейде. Барлық ата-аналар қазір керісінше кейінде осы салтанат бақшасына әкелгілері кеп тұратын балаларын. Қазір енді балалар жаңа айтып жатыр ғой, сол кездегі болған балалар балаларын әкеп жатыр. Жетістіктері өте көп балабақшаның. Сол енді неке Гүлнар Кәбиевна сол кезде әскер болды енді. Менің аты жөнім Төлешова Гүлнар Қабиқызы. Мен сол 91 жылы балабақшаға қараша айында жұмысқа орналастым. Ол кезде бірінші тәрбиешіліктен бастадым. Өзім Ақтау қаласынан көшіп келгем, кішкентай 2 балам болды. Олар сол балабақшаға тәрбиеленуші болып, өзімнің қасыма балабақшаға барды. Айтқым келетіні, әрине көштің басында ең бірінші жаңа айтып отырмыз, колледждің түлектері, бізде жан жақтан жиналған тәрбиешілер, жалпы ұжым айтылып өтті. Ахметова Рима болды ол кезде меңгерушіміз,
Гүлмайра Байзақовна әдіскер болды. Бізді бәрімізді жұмылдырып, өзінің балаға да үлкенге де қамқорлығымен, өте білімділігімен, сондай қазақы тәрбиеге тәрбиелеп, ойлайым, біздің ұстаздардың ұстазы болып, қасымызда жүрген осы адамдар деп айтуға болады. Да, айтылып жатыр, қиындықтар көп болды. Бала жинаудан бастап, арғарай әдістемелік құралдар, жалпы ол кездердегі мектеп жасына дейінгі балаларға арналған басылымдардың аздығы, тағы-тағы көптеген қиындықтар кездесті, бірақ жұмыла көтерген жүк жеңіл деп, біз сол қиындықтарды ойлайым жеңе білдік. Әсіресе әрқайсымызға белгілі, бала кішкентай күнінен сусындап өсуі керек өзінің халқының, ұлтының тәрбиесімен. Міне ойлайым, қазіргі өсіп жетілген балаларды көре отырып, үлкен жігіттер бар ғой, сіздің еліңіздің болашағы жастардың қолында. Сіз көрсетіңіз маған жастарыңызды, мен сіздердің болашақ, елдің болашағын айтайын деген. Міне қазір өте қуаныштымыз, балабақшалар көбейді. Сол кезде ашыла бастады, Айгөлек балабақшасы ашылды, Алтын Бесік балабақшасы көптеп ашыла отырып, біздің қасымызда араласа отыратын, бір-бірімізге семинарларға баратын, бір-бірімізге ғашық есік күндерін емдастыра алатын бізге мүмкіндіктер жасала басталды, жақсы болды. Және тағы бір айтатын нәрсе, курстар, білім жетілдіру курстарына барғанда, басқа қалаға, семинарларға барғанда, Көкшетауға, Астанаға, Алматыда республикалық білім жетілдіру курстарына барғанда, біз жаңағы көрген әдістемелік құрал болсын, басылымдар болсын, соны көбейтіп, көшірмесін істеп алуға, немесе жаңағы сатып алуға көрген жерден жоспарлап соларды ойластырып жүрдік жүрген жерімізде. Соның бір жағында мен белгілі бір себептермен жаңа әдіскер бола отырып, педагогикалық колледж, ол кезде Мағжан Жұмабаев атындағы педагогикалық колледжға тәрбиешілер дайындауға мұғалім болып ауыстым. Қазір міне студенттерді көре отырып ойлаймын, қандай жақсы, мектепке дейінгі бөлімдерді бітіре отыра тәрбиеші боласыздар, әдіскер боласыздар, сонда сіздерге қазір жұмыс істеуге жағдай, сосын көбіне айтылатын жаңа тәрбиешілердің ақшасы аз деп жалақы жағынан, қазір қосылды, жақсы оқып, жақсы өздеріңіздің майталман, өздеріңіздің ісіңіздің майталманы болғыларыңыз келсе, әрине жаңағы өздеріңіздің алған білімдеріңіз дипломға байланысты жұмыс істеп жүрулеріңіз керек деп айтқым келеді. Гүлмайра Байзаққызы, сіз енді жаңа айтып отырсыз қой, біздің алдымыздан біраз адамдар өтті деп, солармен бір кездесіп қалсаңыз танисыз ба? Осы отырған адамдардың ішінде сіздің алдыңызда болған балалар, енді қазір олар бала емес, үлкен ересек азамат болды, бар ма? Түрлерін шырамытам, сен бізде балабақшада болған жоқсың ба десе, өздері сосын айтады, мен сондай-сондай кісімін, сіздің алдарыңыздан тәрбие алғанмын деп. Осы арада бар ма сіздің тілектеріңіз? Әсемді танимын, ол өйткені теледидардан ылғи интервью беріп жүреді, оны танимын. Ол өзгерген бәрібір де түрі. Енді өзгереді ғой, әрине өзгереді. Енді бір тосын сұрақ қойғым келіп отыр. Біз бұларды тек қана сол салтанаттың қалыптасу жолы туралы ғана әңгіме қозғамаймыз. Бұл арада үлкен кеңірек әңгімеміздің ауқымын кеңейтіп, соңғы кездері байқап жүрміз, осы балабақшаларда көп келеңсіздіктер орын алып жатады. Енді біздің өңірде ондай естілмейді. Көп өңірде баланы нұқып қалу, шертіп қалу, тіпті шапалақ беру сияқты ата-аналар істемейтінді сол тәрбиешілердің тарапынан. Осыны көріп отқанда сіз қандай ойда боласыз, осындай жағдайларды естігенде? Онда мен дұрыс емес екенін біліп отырмын. Өйткені әркімнің өзінің әлпіштеп отырған балаларын балабақшаға сеніп бергеннен кейін оны жақсы әлпіштеп әрмен қарай тәрбиелеу керек қой, жылы сөзбен.
басынан сипап деген сияқты. Ал нұқып, оны ұрсып, баланы ерегестіруге болмайды ғой. Ол енді дұрыс емес. Ол дұрыс емес болғанда тіпті бір сорақылық қой. Сорақылық әрине. Біздің енді өңірде ондай біз естімейміз де, көрмейміз. Өйткені біздің жүрген жерде аталар, әжелер ол әңгіме қылып отырады. Ана балабақшаға барып, немереміз барады, мында барады. Тәрбие жағдайының қандай жағдайда екенін. Сондықтан да біз өзіміз өңіріміздегі балабақшаларға ризамыз. Қазіргі жағдайларына. Ұлы Абайдан қалған бір сөз бар. Мына адам туғанда жаман боп тумайды, жақсы боп тумайды деген. Ол жүре-жүре, көре-көре сол басқалармен араласып, мінез қалыптасады. Өзгереді адамның мінез құлқы. Енді тағы бір ұлы ойшыл Жан-Жак Руссо айтқан екен, жаңа туған сәби ол ақ қағаз сияқты деп. Сол айтқан сөздерге қарағанда сіздерге жүктелетін жауапкершілікті зіл батпан. Әлі оңы мен солын білмейтін жаңа өмірге келген балаларды аяғынан тұрғызу деген. Біз сіздер сол салада еңбек етіп отырсыздар. Негізінде мына қоғамда кейін болатын көп жағдайлар бастауын сіздердің жұмыстарыңыздан алады. Сіздер салтанатқа бала жинауға қиналсаңыздар, біз мектеп ашуға қатты қиналдық. Сонда мынағы екі, біреуі Букетов көшесінде тұрса, екінші Трансанал көшесінде тұрған екі қазақ мектебі, баратын жеріміз салтанат. Бірінші сыныпқа бала жинау деген бізге өте қиынға соқты. Бізде бірталай қиындықты көріп, әр үйге жүріп бала жинаған күніміз болды. Сонда ең бірінші барғанымыз салтанат балабақшасы, кейіннен біз былай ұйғардық. Осы мен 6-шы мектептің оқушысы меңгеруші бола тұра, ең қиындықты қай жерден көрді? Қалай бұл балаларды ары қарай сабақтастық жасау керек те? Сонымен біз салтанат балабақшасы мен 6-шы қазақ мектебі бірге жұмыс істеуге тырыстық. Ата-аналар жиналысына қатынасамыз, екі мектепті аласамыз ғой. Қайсымыз алып кетеміз? Қанша баланы алып кетеміз бірінші сыныпқа деп? Сол кездерде міне қиын қыстау кездерде болды. Бізде де бастауыш сыныптарға әдебиетті методикалық әдістемелік құралдар табу қиын болды. Сонда бірінші көмекке келген бізге салтанат балабақшасы. Біздің бастауыш сыныптың мұғалімдері барып, сонда дәріс алып, сонда практикадан өтіп деген сияқты тәжірибе алмасу. Күнішке орай сол кездердегі қиындық деген қазір ескерусіз қалған сияқты болып жатады. Әрине өз қолымызбен әдістемелік құралдарды жасаған кезіміз болды. Сонда айтайын дегеніміз, енді бір есімде қалғаны, салтанат балабақшасына қайта-қайта шақыртып отыр. Бүгін бір ата-аналар жиналысы болады, содан кейін ата-аналар жиналысынан кейін бір шай ішеміз деп. Соңғы ата-аналар жиналысына шай ішу емес, мен ата-аналармен сөйлесіп өзіме бала жинап алдым. Сонымен бірде сол қазақ мектебінде жұмыс істеп жүргенімде бізге үлкен бір делегация келмекші болды. Содан кейін айтады, кішкентай балаларды алып келіңіздер. Біздің алғаш қашылып жатқанбыз. Содан балабақшаны салтанат ойыма түсті, салтанат балабақшасына келіп, методисінен сізге келіп кіріп шықтым ғой, балдырған қан барыш қандай барлығы болады. Бір екі қызды алып кеттім мен. Енді ана мына келген қонақтардың алдында екеуі сайрағанда, қазақша орысша сөйлегенде түбін түсірді ғой. Сол кезде айтқанын айтайын дегенім, сол 90-шы жылдар кезінде ашылды. 91-ші жылы, иә? 91-ші жылы ашылдыңыздар. Сол бір 5 жыл арасында өтіп, біз 5 жылдан кейін келіп тұрмын ғой сонда. Сол кездердегі балалардың сөйлеуіне, мынау орыс ортадан шыққан балаларға сөйлеткендеріңіз өте керемет. Сондықтан міне жаңа меңгерушілер айтып отыр ғой, қазір заман өзгерді. Жаңа жараспаяғы жайдан жай қойып отқан жоқ сұрақты. Келеңсіз жағдайлар болып қалады деп. Ол анау қазіргі ол кездермен салыстырғанда қазіргі ақпараттың өзі дұрыс берілмейді да, анау сотовый телефонға қарап балалар өздері істемейтін істейді. Сондықтан бүгінгі біздің балабақшаларға қойылып отқан мақсат та талап та өте зор. Мен үшін бір үлкен ғылыми неге тұрғыдан қарау керек екен де, ең керемет еңбек те барлығы сол балабақшада екен. Айтады ғой, ел болу үшін бесігіңді түзе деп. Ең асыл бесігіміз сол балабақша. Балабақшадағы адамдардың істеп жүрген ұстаздардың, тәрбиешілердің еңбектері өлшеусіз деп ойлаймын. Жуырда ғана бірінші форум өтті, республикалық, халықаралық. Сонда өзім сөз алып,
осы балабақша туралы қысқаша мағлұмат бердім. Олдарын шапалақтап, бұлардың да ем, жаңа қазіргі көтеріп атқан еңбектер әлі аз. Мен де сол күндерді сағынып отырым. Қиында қызықты уақыттар болды. Сол кезден бастап, Гүлмайра Байзақұлмен біз бірде тетелес келе жатырмыз. Апам сияқты, әріптесім сияқты, көргенде құшақтасып, бір-бірімізді сұрап атамыз. Сол кезде қиындық кезде бірге жүрдік. Енді қазіргі заманда балаларымыз бақытты сәтте өмір сүріп жатыр деп ойлаймын. Кеше ғана жайлы мектеп ашылды. Кірсеңіз, тек оқи беріңіз. Енді мен мына отырған өзіміздің Мағжан Жұмабаевтың колледждің студенттеріне айтқым келетіні, жақсы практикадан өту керек. Бізге көп осыны пайдаланып қойын хабарды. Бізге көп білгір, жақсы, болашаққа зор үмітпен қарайтын тәрбиешілер керек. Келіңіздер, неге десеңіздер, тәрбиешілер келеді, кетіп қалады көп істемей. Бірақ жоғарғы колледждің тәрбиешілерін дайындау мықты. Басқа жерден келгендерден де білімдерді оңды, мықты жасай беріңдер. Біз осы отырған барлығы кешегі салтанаттан шыққан тәлімгерлер, лағат ұстаздардың жолын сендерге берсін. Рахмет. Саламатсыздар ма? Менің есімім Асем Айтулова. Мен 97 жылы балабақшаға келген болатынмын. Жаңа енді айтып жатсыздар ғой, көптеген қиындықтар болды деп. Бірақ біз сол кездегі тәлімгерлер ол қиындықтарды мүлдем сезінген жоқ. Біз үшін барлығы да жақсы болды. Жаңа тәрбиеленушілер біздің жан-жақты дамуымыз үшін барлығы жағдай жасаған болатын. Қазір де соның барлығын еске алып жатамыз. Мен 2000 жылы түлеп шықтым сол балабақшадан. Сол кезде өзімізден кішкентай балаларға ойыншығымызды беру керек болатын біз. Бірақ мен сол кезде жылап бергім келмей кетті. Өйткені сол кездегі балабақшадағы жағдай, ол кезде кішкентай баламыз өте жақсы болды, өте ұнады бізге. Енді барлық тәрбиеленушілерге үлкен алғысымды білдіргім келеді. Сіздерді бүгін көріп жатқаныма өте қуаныштымын. Сол 25 жыл өтті ғой балабақша бітіргеніме, тағы да естеліктерді жаңа есіме түсіріп отырмын, не болды екен деп. Сол кезде менің сол бала күнгі есімде қалып қойғаны ірімшіктен жасалған запеканка. Вот сондай тамақты әлі ешқай жерде көрген жоқпын. 25 жыл өтсе де сол әлі есімде қалып қойыпты. Менен кейін інім де сол балабақшаға барды. Құрбыларымның балалары сол салтанат балабақшасына баруға барлығы таласып жатады, жаңағы кезектен қалып қойып жатады. Сол барлығы сол балабақшаға барғылар келеді. Осы арада енді реті келіп тұрған сияқты, мынау біз хабарды дайындау барысында сіздердің балабақшаларыңыздан, салтанаттан түлеп шыққан жастарды іздеген едік. Олар енді әр жерде қазір өмір сүріп, еңбек етіп жатыр екен, Алматыда, Астанада. Солардың сізге жолдаған сәлемін тыңдап алсақ, тамашалайық. Менің анам Риза Мажитқызы осы балабақшаға үлкен еңбек сіңірген, қазіргі таңда зейнетте. Сол бала арманын орындалып, қазір бұл таңда үлкен сахналарда өнер көрсетемін, және де өзімнің балабақшамды осы өнер жолында жалғастырдым. Сәлеметсіздер мен достар, менің есімім Қайруа Қалбойхан. Мен Салтанат балабақшасының 2002 жылғы түлегімін. Қазіргі таңда жасым 28-де. Салтанат балабақшасын аяқтаған соң Қала классикалық гимназия мектебіне қазақ тілінде оқуға түстім. Қазіргі таңда ел үміті корпоративтік қорында қызмет атқарудамын. Менің сүйікті тәрбиешім Сая Кабдинова және де барша Салтанат балабақшасының ұйымына жалынды сәлем. Сәлеметсіздер ме? Менің аты жаным Байдокова Айтолқын Шоқанқызы. Мен осында 20 жыл бұрын қаламызда ана тілімізде тәрбие беретін Салтанат балабақшасында тәрбие алдым. Және де осы балабақшада болғаныма өте ризамын, себебі қалада тұрсам да өз тілімді, салт-дәстүрімді ұмытпай, әрі қарай қазақ мектебін аяқтап, қазіргі кезде Астана медицина университетінің 5-ші курс студенті болып табыламын. Сол кезде балабақшада алған тәрбиемді қазіргі күнімнің жетістігі деп санаймын. Балабақша ұжымына үлкен сәлем жолдаймын, және де еңбектеріңіз табысты болсын. Менің есімім Төлеген Сұлтанбек. Мен Салтанат балабақшасында
2000 жылдан бастап 2003 жылға дейін тәрбие алдым. Алғашқы тәрбиешім Абдурахманова Риза Мажитова шексіз алғысымды білдіремін. Риза Мажитова арқасында мен бала кезімнен ересек өмірде маған қажетті қабілеттерді бойға сіңірдім. Алғырлықты, есте сақтау қабілетін және креативті ой тарқатуды осы кісіден үйрендім. Салтанат балабақшасына және Риза Мажитова жалынды сәлем жолдаймын. Танитын адамдар бар ма? Танып тұрмын. Нұрсұлтан деген жігітіміз бұл. Бұл баланың інісі де келді. О балада мінекей осы салтанатта тәрбиеленіп шықты. Қазір осы Петропавл қаласында жұмыс істеп жатыр. Егер ойлай берсек, іздей берсек, балалар көп салтанаттан шыққан. Бәрі де кезескенде айтады, мақтанышпен айтамыз салтанатта тәрбиелендік. Бірінші мінекей тілдерін жетілдіріп, қазақтың салт дәстүрін үйретіп, ән жырын үйретіп, осыларды мінекей үлкен азамат қылып шығару, мектепке жіберу өте оңай болған жоқ. Ол кезде ата-аналары да орысша сөйледі. Тәрбие үйден басталады ғой. Ата-ананың қамқорлығынан, сол кісілердің тәрбиесінен басталады. Ал біз оларды жалғастырушы ғана емес. Ал бірақ біз сол ата-аналардың да орнын басып кеттік кей кездерде. Балаларды тәрбиегенде тілге үйреткенде, біз енді тілді үйреттік өлеңдермен, ән жырмен, салт дәстүрмен соларды көрсету арқылы тәрбиеледік. Өзіміз жаңа көріп отырмыз, балалар таза сөйлеп жатыр туған тілінде. Бірақ өкінішке орай бізде әлде болса, жуырда мен бір мектепте кездесуде болдым, сонда да осы мәселені көтердім. Балалар үзілісте басқа тілде сөйлейді. Әлі сол жойылмай келе жатыр. Мысалы осы салтанаттың тәжірибесіне ден қойып, соны неге кеңірек таратпасқа? Мен Хадиханова Раушан Қайыржанқызы, қазіргі күнде Алтын бесік балабақшасында меңгеруші болып қызмет істеймін. Гүлмайра Байзақовна мен әріптес ретінде бұл кісімен енді зейнеткерлік жасқа шығар кезде сол аяқ жылдың аяқ кездерінде әріптес болдық. Сол өткені лағатты мінекей меңгеруші Сағыныш деген бағдарламаңыз өте сондай ой тудыратын бағдарлама екен. Сол ұзақ болсын. Әр уақытта осындай Сағынышпен кездесетін осындай ұстаздар болсын, басқа салада істеген қызметкерлер келіп өздерінің Сағыныштарын білдіре берсін. Мінекей жаңа айтып отырмыз ғой Гүлмайра Байзақовна, міне біздің қаламыздағы ең алғашқы мемлекеттік тілде ашылған салтанат балабақшасының меңгерушісі алдымен әдіскері болып, одан кейін меңгеруші болып алып кетті. Ал енді сол кездегі шын қиын жағдайларды өзімді балабақшада істемесем де мектепте істедім сол кезде. Ол өте қиын жағдайлар болды. Шын міне Гүлмайра Байзақовнаның арқасында міне бүгінгі күнде осы кісінің бірге істеген қызметтес болған міне Айгүл Қонысбаевна, Балғын Науанна айтып отыр ғой, 19 жылдан бері осы кісімен бірге жұмыс істедік. Ал енді осы кісілер қазір міне Гүлмайра Байзақовна, сіз өте мақтана аласыз. Өйткені бұл кісілер міне білдей бір сіздің жолыңызды қуып қазіргі күнде меңгеруші болып отыр. Сіздің бастап кеткен жолыңызды әрі жалғастырып отыр. Шынында да жүрегіміз ауырады. Балаларымыздың көбі үйдің орысша сөйлеп келеді. Соған ренжейміз. Әкетіп бара жатқанда да ата-аналар әкеледі, орысша сөйлейді. Енді айтасың, кішкене қазақша айтыңызшы деп өзіңі бажырай бір қарайды да қояды. Басқа айтуға шама жоқ, бірақ ата-аналармен жиналыс болғанда айтамыз, қазақша сөйлеңдер. Біз айтамыз ғой, біздің бір ең бір олқы жағымыз ол тіл жағымыз деп. Сол тілімізді әрі қарай жалғастыра екен. Мінекей ата-аналарымызға күндегі жастар жағы ғой, қазір ата-аналар үлкен кісілер әкеліп, бұрын Балдәурен балабақшасында мен бастағанда ол кезде шын тілдері жақсы болатын. Ал қазір енді жастарымыз үйде де, түзде де, жұмыста да, еңбекте де бәрінде орысша сөйлегеннен кейін орысша көбірек болып жатыр. Біздің бір 10.5 сағатта берген қазақшамыз жетпей жатыр әлі күнге. Сондықтан енді сұрайтынымыз,
осындай бағдарламалар көбірек болса екен дейміз. Бүгінгі бағдарламаны пайдалана отыра бәрінен сұрайтыным, ортада да қайда жүрсеңіздер де қазақшамызды ұмытпайық, қазақша көбірек сөйлейік. Барлық бізге ұран деп айтуға болады қазір күнде, кішкене ақсап тұрмыз. Шын оны айтып айтпай не керек дейді ғой, бірақ соны айту керек. Неке біздің алдымызда осындай келешек ұстаздарымыз, міне біздің әріптестеріміз отыр, міне Мағжан Жұмабаев жоғарғы колледжінің тәрбиеленушілері отыр. Сондықтан сіздерге айтатынымыз, шын сіздердің қалап алған, осы таңдап алған мамандықтарыңыз өте жауапты да, өте қызықты да, өте сондай жауапты көп мені мойындарыңызға алып отырсыздар. Соны аман есен мінекей оқуларыңызды бітіріп, сондай қызметке міне Гүлмайра Байзақовна сияқты осындай ертең осындай мамандық иелері болуларыңызға тілектеспін. Аруақта сіздерге тілейтін ақ жол. Гүлмайра Байзақызы, қазір ұжыммен қандай байланысыңыз бар? Сіз ұжыммен қарым қатынасыңыз бар ма жалпы? Жалпы болған менде жақсы болды қарым қатынасына. Айгүл Қонысбаевна істеп жүрген кезде. Менің айтып отқаным зейнет демалысына шыққаннан кейін. Зейнетке шыққаннан кейін жақсы қатынаста болдық. Қалдарын біліп барып сұрап, қандай жағдайлар, қандай жетістіктеріме жетіп атсыңдар. Соның бәрі мінеке Айгүл Қонысбаевна отыр. Мен барып сұрап, қалдарын біліп, ақыл кеңесімді беріп, ата-аналармен қалай жұмыс істеу керек екенін. Енді қазір өзі заман өзгерген сайын ата-аналарға да әдістемелік жағдайлар керек. Олардың да бабын табу керек. Сонда мінекей Айгүл Қонысбаевнан сұрап, ақыл кеңес беріп сөйтіп жүрдім. Кейінгі міне осы бір жыл ғана мен бармай жүргенім. Ол кісілер сізді іздей ме жалпы? Іздейді. Іздеп отырады. Қалымды бір жуырда мінекей Балғынауанны шақырды бір бағдарламаға. Бара алмай қалдым, енді оған кешірім сұрадым. Салтанаттың жолы ашық болып, содан бері біздің қаламызда көптеген ұлттық балабақшалар ашылды, мектептер ашылды. Қалайды болғанда да сол 91 жылдан бері, мына 30 жылдан астам уақыттың ішінде біздің еліміз қалай өркендеп дамып жатса, білім саласы да, оның ішінде мына мектепке дейінгі білім беру, тәрбие беру жүйесі де қарқынды дамып келе жатыр. Енді осы жұмыстың мазмұнына бір тоқталып өтсек. Былайғы жұрт енді балабақшада жұмыстың бәрін біле бермейді ғой. Кейбіреулер ойлайды, баламызды апарып тапсырдық, енді соны жылатпай, ашықтырмай қолымызға тапсырса, соған тәуба деген сияқты. Бірақ үкіметтің кәдімгі құжаттары бар арнайы балабақшаларға қатысты. Онда да айтылған, балалардың шығармашылығын дамытуға, балалардың жалпы қалыптасуына балабақшада көп істер атқарылу керек. Балдырған Қамбарын, сіз бүгін үлкен мекемені басқарып отырсыз, осы жүйедегі сіз не айтар едіңіз? Шындығына керек, біз бір кішкене бақытты балалық шағын кішкене азайтамыз балаларға. Бұл қай жағынан дегеніміз? Көбірек білім беріп, осы қайткен күнде осы бір дамыту жақтарын ойлау керек. Тілді дамытуымыз керек, ол бірінші кезекте тұрған мәселе. Мысалы математика жағынан, иә, тағы басқа. Себебі мен мектепте де істедім, қазір балабақшада істеп жатырмын. Шетелде болдым. Шетелде осы көргенім, мынау не баланың балалық шағын осы қалыптастыру уақытында оларға көп информация берілмейді екен. Біздік сияқты. Біз информация беруіміз керек, одан кейін ақпаратты беруіміз керек, одан кейін мынау балабақшаны аяқтағаннан кейін қайткенде анау кереметті гимназияға түсіру үшін, анан кейін лицейге түсіру үшін олар тесттен өтеді. Ал мынау жетілген шетелдерде болдым, оларға барсаң, мынау Франция Трасбург деген қалада болдым, Трасбург деген қалада. Сонда мынау балалардың негізінен басты мақсаты қоятыны физикалық тұрғыдан дамыту. Физикалық денсаулығына ғана айту дейді ғой. Денсаулығына айту дегенде олар ол көбіне балалар кірмейді екен. Ас ішетті қайтадан далақшылады. Ас ішетті. Одан кейін мен айтамын, бұл қалай? Бұл болашақта еліміздің қауіпсіздігіне олар керек. Ауру балалар керек емес.
мектепке барғанда да бару керек. Сонда оларда өкпелері басқа балаларға қарағанда көнді болады екен де. Анау таза ауада әрқашан. Енді қайтып келіп елге келсек, елге келіп қарасам, әрбір балабақшада компьютер тұр. Үлкен мынандай экрандар бар, е? Олар ертең мектепке барғаннан кейін олардың оқуға деген ынтасы төмендейді. Ынтасы төмендейді, себебі бір мен бірді қостырамыз, біз екеу дейміз. Екіні балабақшада үйреніп барады. 9-ға 9 болса 18-де балабақшада үйреніп барады да, бірінші сыныпқа барғаннан кейін әлгі санға қайтадан келеді де, 2 сағат береді, 3-ші рет бақылау жұмысын өткізеді. Солай ғой. Сондай жақтары қиын, бір өзгешелік енгізетін балабақша, өзі балабақша. Балалық шақ. Балалық шақ. Енді қазір біртұтас тәрбие деген үлкен бір бағдарламаны беріп жатыр, маған қатты ұнайды. Біртұтас. Балалық қалай? Балашақтан болашаққа. Балашақтан болашаққа деген жақсы бағдарламаны қазір кіргізіп жатыр. Ойлаймын, министерствода да үлкен бір өзгерістер келіп, біз қазір сонымен жұмыс істеп жатырмыз. Себебі балалардың стандарт түрінде білім беру балабақшада. Одан бас тартып, өзіміздің негізгі салт-дәстүрімізге көңіл аударуымыз керек. Неге дейсің, отансүйгіштік қайда? Отансүйгіштік балабақшадан басталу керек. Кішкентай, менің осы балабақшамда, менде келіп балалар бірінші қыркүйекте келгеннен кейін, бір айдан кейін не өткіземіз? Менің өзімнің не бойынша премия береміз сурет салуда. Менің кішкентай отаным. Біреу айтады, менің семьям, кешегі отбасым, бүгінгі келіп отқан балаларымның балабақшасы деп. Осындай жақтарын ойластыру керек деп ойлаймын. Ара тұра болса да өзіміз естіп қаламыз, балабақшаға барған бала ауырып қалады деп. Бір кейбір ата-аналар айтып жатады, баламды балабақшаға апарып едім, сол 2 күн болды, ауырып қалды. Үнемі осылай болады деп. Осы жайында не айтар едіңіздер? Иә, ол рас. Ата-аналар жиі қояды мұндай сұрақтарды. Себебі балабақшаның климаты мен ауа райынан үйдің климаты ауа райы бөлек. Себебі көбінесе мына үй балалары әрдайым телефон, телевизор, теледидарда. Олар далаға көп шыға қоймайды. А балабақшада біздерде таза ауаға шығу жаңағы серуендеу уақыты өте көп. Өзінің уақыттары бар. Жазғы күні мысалы жазда балалар 5 сағат бойы далада жүреді, қыстың күндері 3,5 сағаттай далада жүреді. Мен себебі сол бала әрдайым үйде отырған бала балабақшаға келгенде жылы күндері далада қабылданады. Одан кейін сағат 10-нан кейін сағат 12-ден тағы далада жүреді балалар. Кешке сол 4-тен кейін тамақ жегеннен кейін тағы 6-ға дейін балалар далада жүреді. Сол климатқа балалардың үйренуі өте қиын. Жаңа бейімделуде өту дейді ғой, сол кезде балалар жиі ауырады. Бұл бейімделу уақыты көбінесе балалардың бірінші балалар балабақшаға қабылдаған уақытта 6 айға да созылады. Сол кейін осы көбісі жағы ауыратын кезі жаңа балалардың балабақшадағы климатқа үйрену. Үйдің климатын сол кезде болады. Ал кейін ол қалыптасып балалар үйренгеннен кейін балалар уже баяғы ауыратын шақтары ол кейінге қалады, артта қалады. Бір жақты болып кетеміз де, балаларын бір әкелгеннен кейін 2-3 күннен кейін балалар ауырып қалатын болса, бұл балабақша кінәлі. Не болмаса әйнек ашылмай қалды негесі. Себебі баланың, кішкентай баланың психологиясын ата-аналар біле білмейді. Тапты оны өсіру керек пе? Бірақ оның бейімделуі. Ол анау бала біреудің жалғызы, біреудің өзі, біреудің көзі әкелгеннен кейін ол өзі бір жұманың ішінде коллективке жұмбақ кіріп кете алмайды. Сол уақытта баланың өзінен өзі температурасы көтеріледі. Өзінен өзі бала психология жағынан біртүрлі бейімделе алмайды. Осы кездерде біз бір жақты болып кетеміз де, ой мынау балабақша суық па екен, дұрыс тамағын бермей жатыр ма, кей кезде әлгі тамақ тамамай жатады. Ылғи мүмкін үйлерінде басқа тамақ ішетін шығар, ол жағын да білмейді ата-аналар. Сондықтан ата-аналарға осы бағдарламаны пайдаланып айтайын деген, бір жақты болмайық. Ол егер де балаларды тәрбиелейміз десек, бірге болайық. Елу сіздер болсаңыздар, елу бізге болсақ, сүліктісі болсақ, біз келешек болашағымызды тәрбиелейміз. Бір бірімізді кінәламайық, ауырып қалған екен, бүйтіп қалған, сөйтіп қалған екен деп. Сондықтан ол да бір үлкен ғылыммен айтады ғой. Сол ғылыми тұрғыдан қарауымыз керек. Гүлмайра байзаққызы, енді мына әріптестеріңізді сіз туралы айтып жатыр ғой. Біз өзімізді жақсы білеміз. Сіз іскер басшы, білікті ұйымдастырушы,
Осы сияқты мерейлі міндеттеріңіз бен бекзат қасиеттеріңізді тізбелейтін болсақ, сіздің тұлғаңыз айшықтала түседі. Енді мына бүгінгі хабарға уақыт тауып келгеніңіз үшін сізге алғысымызды айтамыз, ризашылық білдіреміз. Бәріңізге де осы отырған қауымға осы хабарды қолдап келіп, өздеріңіздің ой-пікірлеріңізді айтып жатсыздар. Көп рахмет. Мына хабарға қатысып отырған Мағжан Жұмабаев атындағы колледждің студенттері де көп ой түйді деп ойлаймын. Көп жағдайды өздері тыңдап отыр. Сондықтан сіздерге де сәттілік тілейміз. Бәріңізге де сол жемісті еңбек, атқарып жатқан жұмыстарыңыздың салмағын жаңа таразы басына тарттық. Өте жауапты, өте бір керемет жұмыс. Баланы өсіріп, қатарға қосу, соны бала жаңа айтылып отыр ғой, ел боламыз десең бесігіңді түзе деген сөз. Сол ел боламыз десек бесігімізді түзеуіміз керек. Бәріңізге де еңбектеріңізге табыс тілейміз. Аман болыңыздар. Жақсы күндерде кездесейік.